Белгі наурыз айында отандық қаржы институттарының есебінде корпоративтік салымдар мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының депозиттерін қос есептегенде 16 триллион 622 миллиард теңге жинақталған. Еліміздің ұлттық банкының деректеріне сүйене отырып, Ранкинг.кз талдау порталы осындай мәлімет келтірді. Ал жекелеген салымшылардың депозиті белгіленген мөлшерден 7,5 триллион теңгеге өскен. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 9,2%-ға көп. Қазір қаржы институттары ұзақ мерзімді депозит мәселесіне көп көңіл бөліп отыр, тиісті заң қабылдауды ұсынуда. Как дополнительный инструмент. Банк тарапынан кепілдік берілетін қосымша қызмет болуы шарт. Яғни қаржысын 3-5 жылға дейін қайтарып алмауға келіскен салымшы үшін жоғары пайыздық үстеме төленуі керек.